Қазақ халқының ұлы ақыны Абай Құнанбаев. Қарға мен бүркіт. Қой жайылып жазды күн, шыққан екен қияға, аспаннан бүркіт құйқылжып, сорғалап келіп ыраға. Бір қозы іліп ап кетті, құздағы қиын ұяға. Екпіні күшті ер үшін, еңбек қылды жем үшін, ұядағы балаға. Көрді де мұны бір қарға, желікті бір іс бастарға. Қозыны да тамақ деп, кім ап шықсын тастарға. Ең семізін ілейін, қызық қылып ашарға, деді дағы аралап, жабысты келіп қошқарға. Қалшылдап, дірілдеп, тырнағын салады, қанатын қайқайтып, әкетпек болады. Бүркіттей емес екені, кешікпей ақ білінді, жабағыға тырнағы шықпастай боп ілінді. Жалпылдап, салпылдап, қойшыларға көрінді, әддін білмес шіркінді, Құдай әбден қарғады. Қойшылар көріп, күлісіп, ұстап алды қарғаны. Құрсында шіркіннің семіз қойды алғаны, ұшпасын деп қимаған қанат, құйрық қалмады. Бір жіпті берік бек байлап, аяғына жалғады. Балаларға ойын боп, қор болып сөйтіп қалғаны. Азат басың болсын құл, қолдан келмес іске ұмтыл.